2-ші қыркүйек күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына кезекті жолдауын жариялады. Онда президент АЭС құрылысы жайында бүкіл халықтық референдум 6-шы қазанда өтетінін туралы айтқан болатын. Референдумның мақсатын жеткізу. Атом электростанциясының маңыздылығын түсіндіру үшін халықпен кездесіп, ақпараттандыру жұмыстары жүргізілуде. Арнайы кездесу ұйымдастырып отырмыз. Кездесуге Шәкәрім университетінің аға оқытушылары, мамандары келіп, жастарға атом электростанциясында өздерінің ақпараттарын беріп бөлісуде. Жалпы осы референдум болады дегелі бері атом электростанциясы туралы көптеген резонанстар туындап жатыр. Бұл не үшін керек бізге, оның қандай пайдасы бар деген сияқты. Сондай түсініспеушіліктердің алдын алу мақсатында жастарға арнайы осындай ақпараттар беріп жатырмыз. Оның пайдалы жақтарын, жалпы референдумның маңыздылығын түсіндіру мақсатында кездесулер ұйымдастырып отырмыз. Референдумға дейін осындай кездесулер алдағы уақытта әлі де болады. Біз белсенді жастарға жалпы референдумның маңызын, атом электростанциясының маңызын әлі де түсіндіретін боламыз. Жастарға атом электростанциясының елімізге тигізетін пайдасы жайында бірнеше мысал келтірілді. Оның бірі экономикалық тиімділік. Екіншіден, 2000-нан астам азамат жұмыс орындарымен қамтамасыз етілмек. Үшіншіден, энергетикалық тапшылықты жоюдың арқасында еліміздің өндіріс саласы толыққанды жұмыс істеп, мемлекеттің ішкі өнімі артады. Бұл өз алдында импортты азайтып, экспортты арттыруға септігін тигізеді, дейді мамандар. Енді қазіргі таңда біздің Қазақстан Республикасы жалпы электроэнергия қуатына тапшы. Жеткіліксіз. 3-2 гигаватт электроэнергия жылына жеткіліксіз. Оны біз көрші мемлекеттерден сатып алып жатамыз. Басынан ол оңтүстік Қазақстан және батыс Қазақстан жақта. Осы тапшылықты бізге азайту үшін қазіргі таңда АЭС салу өте маңызды болып тұр. Себебі біз Париж келісіміне қол қойғаннан кейін көмірқышқыл газдарының шығындарын азайту міндеттіміз. Осы міндетті орындау үшін бізге жалпы ТЭЦ-ті салуға доғару керек. Оны доғарудың бір амалы ол осы АЭС болып саналады. Қазақстанда баламалы энергия түрлері дамып келеді. Дегенмен олардың пайдалы әрекет коэффициенті жеткіліксіз. Сондықтан атом электростанциясын салу мәселесі елімізде басты сұрақтың бірі болып табылады. Сұлтан Жоламанов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.